Ғылыми орта ішінде президент жолдауы негізгі бағыт беруші бағдарламаға айналды. Президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев выступил со своим первым посланием народу Казахстана. В политической жизни страны это событие исключительной важности. Президент впервые в качестве главы государства озвучил программный документ, излагающий видение важнейших аспектов и перспектив развития государства. Особенно значимой стала социально-политическая составляющая послания. Глава государства уделил основополагающее внимание модернизации общественно-политической жизни страны как обязательному условию успеха проводимых в стране экономических реформ. Сильный президент, влиятельный парламент, подотчетное правительство – это еще не свершившийся факт, а цель, к которой мы должны двигаться ускоренными темпами. Эта формула политической системы является основой стабильности государства, подчеркнул президент. Развитие и совершенствование общественно-политической системы Казахстана будет строиться прежде всего на основе обеспечения основополагающих образовательных, культурных, социально-экономических прав и свобод граждан, на принципах социального государства. С этой же целью в Казахстане уже создан новый представительный орган – Национальный совет общественного доверия национального народа. Создаваться благоприятные условия для развития языков и этнических групп. В этом большую роль должны сыграть организации образования, на которые возлагается серьезная ответственность. Специалисты Центра оказывают активную методическую поддержку стажерским площадкам инклюзивного образования, действующим на территории Караганской области. Учитель нового типа должен владеть современными профессиональными психолого-педагогическими методиками. Именно такими качествами и наделены наши выпускники. Особое внимание президент уделил созданию благоприятных условий для развития сельской молодежи. Еще угодно кардинально увеличить финансирование данной программы. Казахстан идет по пути углубления системных реформ в социальной, экономической и политической сферах, обеспечения конституционных прав и свобод граждан, улучшения качества жизни и благосостояния казахстанцев. В завершение выступления хочу выразить убежденность в том, что коллектив Караганинского государственного университета в лице преподавателей, сотрудников и обучающих приложит все усилия, чтобы достойно принять участие в реализации задач, поставленных главой государства в его послании. Спасибо за внимание. Арнайы мәжіліске қатысушылар. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауы еліміздегі қалыптасқан халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған бағдарламаның жалғасы іспетті көптің көкейінен орын алды. Президент аса маңызды мәселелерге ерекше көңіл аударып, қоғамның қажет деп тұрған тұстарын ашық атап көрсетті. Жолдауда белгіленген міндеттердің оң шешімін табуы биліктің алдағы саяси маусымдағы басты басымдығы болатыны сөзсіз. Басқару құрылымдары халықтың уақыт ағымындағы күрделі талаптары мен мәселесін құлақ қойып тыңдады. Дәл осындай міндеттерге президент көңіл аударуды айрықша тапсырды. Жолдаудағы аса маңызды тапсырмалардың бірі мемлекеттік тілге байланысты айтылды. Онда қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі рөлі күшейіп, ұлтаралық қатынас тіліне айналатын кезеңі келді деп есептеймін. Міне, осындай маңызды мәселенің алғашқы қадамы, осындай маңызды мәселенің негізі қазақ жазуын латын әліпбиіне ауыстыру негізінен басталғандығын атап айту керек. Академик Евгений Арслан Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде осы сындарлы салаға байланысты айтарлықтай жұмыстар жүргізілгендігі баршаға мәлім. Қайырлы күн, құрметті қонақтар. 1000 жылға төмен күнге жететін қасиетті қара шаңырақта жиналған ұлағатты ұрпақ. Мен Қаракөз Тілеуқабыл, экономика факультетінің 3-ші курс студенті. Ебіней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің белсенді студенттері елбасының, президентіміздің әр жолдауына алғашқылардың бірі болып атсалысады және қара шаңырақтың студенттері жолдауды жүзеге асыруға белсене қатысып, өз ықпалын тигізетініне кәміл сенемін. Құрметті академик Евгений Арслан Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті ұжымы және біздің студенттеріміз биыл біздің президентіміздің жолдауын қызықты деп айтуға болады. Енді бәрі
мен білемін бүкіл факультеттерде, бүкіл кафедраларда, бүкіл академиялық топтарда осындай талқылауға салынды. Бәрін талқылауда осы талқылау үдерісінде өтіп отыр. Мен білемін. Енді осы жиында 3 баяндама жасалынды. Өте қызықты баяндамалар деп айтуға болады. Енді дұрыс, әрбір баяндама жасаушы қазақ тілі, яғни мемлекеттік тіл туралы қалай деңгейді көтереміз атап өтті. Енді мен өзім ойымша біздің өзіміздің мемлекеттік тілімізді көтеру үшін нақты жасауымыз керек. Бірінші ұсыныс осындай. Біздің Қарағанды мемлекеттік университеті арнайы қазақ тіліне деңгей бойынша өткізу керекпіз. Яғни ағылшын тілде А1, А2, Б1, Б2 бар қарай осылай осы деңгейде біздің Қарағанды мемлекеттік университеті жүргізу керек. Екінші ұсынысымыз өзім айтып отырғаным, әрбір жиын, кафедра отырыс болса да, факультеттің отырыс болса да, ректорат, ғылыми кеңес бүкіл мемлекеттік тілде жүргізу керек. Сондықтан біздің мемлекеттік тіліміздің деңгейін көтеріледі. Рахмет. Әріптестер, бұл студенттер осы еліміздің жалпы ел президентінің жүргізіп жатқан саясатын, яғни насихаттауда, оны әрі қарай жүзеге асыруда өз белсенділіктерін яғни танытқан болатынды, және де сол бағытта жұмыс жасап келе жатыр. Екінші, биология география факультетінің Мәни Төребек, химия факультетінің 3-ші курс студенті. Қуанбек Нұрбек, математика психология факультетінің 3-ші курс студенті. Еслям Амина, биология география факультетінің 2-ші курс студенті. Әбдіқадырова Аружан, биология география факультетінің 4-ші курс студенті. Рахымгерей Наргиз, биология география факультетінің 4-ші курс студенті. Рахмет, марапаттарыңыз.